Асса, әлем, көп тыныштық тілеймін ағайын. Бірде теледидар қарап отырсам, имам ба, молда ма, әйтеуір бір намазгер Асанәлі Әшім жайлы айтып отыр екен. Не айтып жатқанын білейін деп тыңдасам, о тоба, өлген Асанәліні жамандап жатыр. Шошып кеттім. Молдалар дінді таратып болып, жетім жесірді желеп-жебеп болып, өлген адамның артынан шамалып түсу қалды ма? Басқа шаруа жоқ па оларда? Намазгер аузы мұрны қисаймай, Асанәліні мұсылман қауымына қоймау керек еді деп айтып отыр. Көкелерім, өлген адамның жақсысын айт, білсең де жаманын айтпа, күнәсін көтеріп аласың деп айтатын. Біріншіден Асекең 5 жасында әкесіне жетім қалды. Әкесі Әшім Ұлы Отан соғысына шейіт болған. Әкенің бір сүйгенін аңсап өскен, әке тәрбиесін көрмеген адамға күнә 2 есе аз жазылады. Әке көрген балаға қарағанда. Осыны білмесең, сонда қалай молда болып жүрсің? Бұрынғылар соғыста шейіт болғанның 5-ші ұрпағына дейін Алла сауап жазады деп айтып отыратын. Екіншіден, қазақтың атын бүкіл дүниеге жайған тұлға Асекең сынайтындай сенің қай еңбегің сіңді қазаққа. Үшіншіден, еліміздің мақтанышы қазақ театрының корифейі. Төртіншіден, ол аңыз адам. Теріс ағымдағылар Омар Хайям мен Абу Синаны дінсіздердің қатарына қосқанда Асанәліні қайдан аясын? Әр 100 жылда туатын бір тұлға деген ұғым бар. Қазақта Асанәлі сияқты адам 100 жылда біреу шықса, жала жабушылар 100-деп шығып жатыр. Бұл қазақтың азғындағаны. Діндар не айтса да әуелі ақиқатқа жетіп айтсын. Ақида осы. Содан кейін барып адамға, әсіресе өзіңнен 40 жас үлкенге сын айтпаңдар. Әйтпесе арттарға еріп келе жатқан жастарға ұлт жақсыларын сыйламауды тәрбиелеп жатырсыңдар. Сосын әке мен баланы жауластырып, арасына жік салып отырсыңдар. Жала жабушылар, сендерге шын дәлел керек болса, 2025 жылы сәуірде Асекеңмен арқайын отырып сөйлескен видеом салдым. Тыңда, санаң болса түсінерсің. Бала корреспондентті айттыңыз ғой, Құдай жоқ деп. Айтты деп. Сол корреспонденттің атын айта аласыз ба? Онда сізді Құдай жоқ деген үшін нетіп тұр ма сонда? Құдай жоқ деп сізге жала жауып тұр ма сонда? Иә. Не қыл деп сонда? Мынау корреспонденттер олар ақша анау жақсы есі оған көп адам қарайды ғой. Иә. Қараған сайын ақша түседі. Иә. Ол коммерция. Коммерция. Ана менің айтқаным осы жұртқа жаңа қызық айтылған Құдай жоқ. Сіз не қыл дедіңіз? Бетін бақырайып отырып Құдай жоқ деп. Жоқ, сіз не қыл дедіңіз? Шындығында. Сіз қалай дедіңіз? Не білмеймін. Сіз не айттыңыз сіз? Мен Құдай жоқ па бар ма білмеймін дедім. Әйтеуір бір жаратушы бар дедім. Иә. Оның аты Құдай болу керек дедім. Иә, Құдай болу. Соны бір... Құдай жоқ па бар ма деген сөзді Құдай жоқ деген жерден өшірген. Сосын оны Мұхтар Шаханов не қыл дейді? Мұхтар Шахан соны іліп әкетіп, зрительмен кездесу сөзді айтып тұр жаңағы. Сіз ұрыстыңыз болған? Ұрысқан жоқ айттық. Мұхтар Шахан не болды? 80-ге келген не білдіріп жүрсің? Жасы кіші. 80-ге келді ғой да. О да 80-ге келіп қалды ғой. 80-ге келіп қалды ма? Кіші ғой мен. Айттым, айтқанда былай болды, оның бәрін өшірдік. Корреспонденттен де сұра. Кешірім сұрады. Кешірім сұрады. Қайта айтып берді. Ол тағыл айтты кешірім. Өлеңіне қосты. Өлеңіне қосып тұр ма? Имансыз екен. Қазақстан Республиканың президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа сізге датым бар. Дүние жүзінде түрмесі жоқ жалғыз ел қазақ елі. Бабаларымыз түрмесіз, жеті жарғының арқасында теңтек теллерін тия білген халықпыз. Аталар мақалға салып кеткен ат шапан айып дегенді заң деп қабылдау керек. Бұның мағынасы тереңде жатыр. Біз әлі түсінбей жүрміз. Бұл қазақтың атақты 3 биі шығарған заң, жеті жарғының жалғасы. Аталар біреуге жала жапқан адамның айтқаны өтірік екенін дәлелдесе, сол адам күнәдан құтылу үшін куәларды қосып, қонағасын беріп, көптің көзінше кесірім сұрап, айыбына 1 жылқы беріп, жақсы зерделі шапан жабу керек деп үкім шығарған. Бұл 400 жыл бойы сақталып келген, алайда қызылдар жоқ қылған ата салтымыз. Ата-бабадан қалған осы қағиданы заң қылып бекіту керек. Сол кезде жала жапқанның аузы жабылар. Әйтпесе кей адамдар ауыздарына келгенді айтып, қазақ азып барады. Асекеңге жала жабушы, Асанәлі жоқ деп құтылмайсың. Сен Асанәлінің артында қалған жұбайы Бағдаттың жүрегіне жара салдың. Сондықтан кешірімді Бағдат пен ұрпағынан сұра.
Асекеңнің жұбайы мен ұрпақтарын шақырып құрметте. Сол кезде күнәң кешіріледі. Әйтпесе кездескен жерде мұрныңның астымен міңгірлеп кешір деп айта салған қазақта күнәдан тазарған болып есептелмес. Намазгерлер, күні түні намаз оқып, күнәларымыздан құтыламыз деп ойламаңдар. Көкелерім біреулермен шекісіп қалса, кетерінде кешірім сұрайтын. Себебі Алла тағала ақыретке барғанда жерде жасаған күнәңді жердегі адам кешірмесе, кешірмейді деп айтатын. Ақыретке барғанда бір күнәң болса, жұмақтың раян есігі жабық. Осыны еске сақтаңдар. Сосын Асан әлінің артында ел барын ұмытпаңдар. Сау саламат, бір Аллаға аманат. Атырау облысы Мақат ауданы Дүйсіп Елтай Досқайұлы 23 наурыз 2026 жыл.